Ассалаумағалейкум, эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін Азамат Абілхайыр. Қызылордадағы балаларға арналған ойын-сауық орталығында жарылыс болды. Зардап шеккендер жоқ. Алайда ғимараттың бірінші қабаты түгел өртеніп кетті. Жақын маңайдағы бірнеше үйді зақымдаған. Өрт сөндіру жұмыстарына 50-ге жуық құтқарушы мен 12 техника тартылды. Оқыс оқиғаға газ жүйесіндегі ақау себеп болған. Қызылорда облысынан тағы бір шұғыл ақпарат. Аймақтағы көпірлердің бірінде қос көлік бетте-бет соқысы. Салдарынан Камри Афта көлігі арыққа құлаған. Алдын ала болжам бойынша онда 2 жолаушы болған. Қазір көлікті іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Камри Афта көлігі жаңағы шіркейлі каналына түсіп кеткен. Тойота Камри Афта көлігінің ішінде осы 2 қыз баласы бар деп айтып отыр. Осы суға түскеннен кейін 50 метрге дейін автокөлік суға батпай барғанда, содан кейін суға батып кеткен. Қазіргі таңда соны іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда 10 құтқарушы, 2 қайық және 3 техника сол жерде осындай іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Атырау облысында тағы балық қырылып жатыр. Исатай ауданының аумағынан өтетін Қазсу шаркасы борынының теңгеріміндегі Нарын каналында 200 келіге жуық уақ балық өлген. Мамандардың айтуынша су деңгейінің төмендеп, оттегінің жетіспеуіне байланысты осындай оқиға орын алып отыр. Оған қоса Нарын каналының көп жылдан бері жөндеу көрмеуде себеп. Өйткені арна ескіріп, су өткізу нашарлаған. Сондай-ақ бұл жағдайға Атырау-Астрахань тас жолын салып жатқан мекемелердің де әсері бар көрінеді. Бұл каналдан, кесіліп қалған каналдан жол жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырған мердігер мекемелерде су алынып отыр екен. Енді менің мәліметімше, олардың ауызша пайымдауынша, олар дейтін жаңағыдай сол каналдан су алуға келісімі бар деп ескертті бізге. Енді ары қарай қазіргі қандай шара қолданып, қалай шешеміз соны қарастырудамыз. Маусым басында Қызылорда ауданында Ой өзенінде болды балық өлімі, сосын Махамбет ауданында Бесікті бәрін әкеліп соқтырғаны судың деңгейін төмен түсуі. Маңғыстау облысында суға кеткен балықшының денесі іздестіріліп жатыр. Қайғылы оқиға 18-ші шілде күні болған. 1994 жылы туған жігіт ағасымен бірге қаладан 40 шақырым қашықтықта орналасқан Шора каналында балық аулаған. Кенеттен қармағын суға түсіріп алып, артынан секірген, бірақ кері шыға алмай қалады. Құтқарушылар іздестіру жұмыстарын 18-ші шілде күні кешкі сағат 9:20 шамасында бастаған. Айта кетейік, тыйым салынған аумақта демалатындар саны азаймай тұр. Жыл басынан бері 8 адам суға кеткен. Барлығы іздестіру жұмыстарына 7 қызметкер құтқарушылар жұмылдырылды және 2 қайық, 1 бірлік техника жұмылдырды. Қазіргі таңда кешеден бері іздестіру жұмыстары жүргізілуде, жалғастырылуда. Өкінішке орай, қазіргі таңда денесі әлі азаматтың табылған жоқ. Суға түсу шомылу маусымынан басталғалы Маңғыстау облысымызда 9 адам өкінішке орай суға батып кетті. Оның ішінде біреуі кішкентай бала. Жалпы төтенше жағдайлар департаментімен осы биылғы жылы 14 адам судан құтқарылды. Ақтөбеде өртеніп өлмек болған ер адамды құтқарушылар аман алып қалды. Ол өзі тұрған көліктің ішіне бензин шашып, от тұтпақ болған. 38 жастағы азаматтың бұл әрекетін байқап қалған куәгерлер дереу құтқарушыларға хабар береді. Оқиғаға 8 өрт сөндіруші келген, ал ер адам болса, көлік есігін ішінен бекітіп алып, сыртқа шығудан бас тартқан. Қазір бұл іске қатысты полиция тергеу бастады. Оның бұл қадамға не үшін барғаны әзір белгісіз. Барған кезде өзі шыққысы келмей, сол кісінің нәтижесінде қызметкерлер терезесін сындырып, ішіне ауа көбік сөндіріп беріп, сол кісіні шығаруға сондай шешім қабылдап. Ол кісі полицияға берілді, ары қарай олар құзырында. Көлік тұрап қалып кетті, полиция қызметкерлері. Елде жалған құжат жасайтындар әлі де азаймай тұр. Полиция қызметкерлері әлеуметтік желілердегі 46 жарнаманы анықтаған. Олардың барлығын бұғаттаған. Жалған құжат сатқандар 4 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін, ал тапсырыс бергендер 40 күнге қамалады. Сондықтан полиция қызметкерлері тұрғындарды мұндай қадамға бармауды ескертіп отыр. Ал Алматы әуежайының екі қызметкері жалған ПТР анықтамасын сатып қолға түсті. Жедел іздестіру шаралары барысында екі ер адам ұсталды. Қамауға алынғандарға, шетелге шыққандарға теріс нәтижесі бар шамамен 15-20 ПТР сынақтарын жасап сатқан. Олар тестті ұялы телефондағы арнайы қосымша арқылы өздері қолдан жасаған. Бұл іске қатысты қазір тергеу шаралары басталды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Елде вирус жұқтырғандардың қатары 5317 адамға көбейді. Бас шаһарда 1367, Алматыда 798, Қарағанды облысында 689, Шымкентте 470, Атырау өңірінде 293 жағдай мәлім болды. Ал ауырғандардың жалпы саны бүгінде 500 мыңға жақындап қалды. Елде қызыл аймақ көбейді. Коронавирустың таралу қарқыны жоғары аймақтар қатарына Алматы облысы қосылды. Қазір бұл тізімде аталған өңірмен бірге Нұр-Султан, Алматы, Шымкент қалалары мен Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік және Батыс Қазақстан облыстары бар. Ал Жамбыл, Түркістан мен Шығыс Қазақстан сары аймақ санатында. Жасыл аймақ қатары әзірге бос. Елде коронавирусқа қарсы екпені 2 798 000-нан астам адам толықтай алды, ал 4 895 000-нан аса тұрғын бірінші компонентін салдырды. Ресейде COVID-19-ға қарсы ұжымдық иммунитет қалыптасты. Халықтың індетке қарсы тұру әлеуеті 60%-ке жеткен. Індетті толық жеңу үшін 90%-тік межеге қол жеткізу қажет. Қазіргі мәлімет бойынша ресейліктердің 16,5%-і екінші компонентін салдырған. Израилде карантин талаптарын бұзғандарға қатысты қылмыстық іс қозғалады. Қазір бұл елде коронавирустың дельта штамы өршіп, науқастар қатары еселеп артқан. Ресми есеп бойынша Израил халқының 58%-і толық егілген, ал 63%-і бірінші дозаны алды. Вьетнам билігі оңтүстігіндегі 16 провинцияда 2 апта бойы жүріс-тұрысты қатаңдатты. Денсаулық сақтау министрлігі COVID өршіген аймақтарға 2000 жасанды желдеткіш пен ондаған мың медицина қызметкерін жіберген. Соңғы бір күнде елде 5926 адам індет жұқтырған. Ал Ақштың қадірлі көрермен, қазір әрмен қарай жаңалығымызды жалғастырамыз. Вьетнам билігі оңтүстігіндегі 16 провинцияда 2 апта бойы жүріс-тұрысты қатаңдатты. Денсаулық сақтау министрлігі COVID өршіген аймақтарға 2000 жасанды желдеткіш пен ондаған мың медицина қызметкерін жіберген. Соңғы бір күнде Вьетнамда 5926 адам індет жұқтырғанын біз айтып өттік. Ал сондай-ақ Европалық одақ вакциналау қарқыны бойынша алғаш рет әлемде алдыңғы орынға шықты. Осылайша Европа құрамы штаттарда 0,2%-ке басып озды. Алайда Ақша вакцинаның 2 компонентін толық алғандар саны бойынша озық. Бұл көрсеткіште Еуроодақ елдері әзірге 42%-тен аспаған. Вьетнаммен Жапонияны айттық. Ал Ақштың ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мамандары вакциналаудың қарқыны төмендегенін айтып, халықты екпе алуға шақырды. Елдің кейбір штаттарында дельта штамымен ауырғандардың саны күрт өсіп келеді, және ауруханаға түскендердің көрсеткіші 31%-ке артты. Ақштағы вакциналау науқанының төмендеуімен елдегі эпид жағдай туралы әріптесім Талғат Алманов тарқатады. Ақштағы эпид ахуал қайтадан ушығып келеді. Елдің барлық 50 штатында қатерлі індетпен ауырғандардың саны артуда. Бұл 6 айдан бері болмаған көрсеткіш дейді мамандар. Ал 31 штатта дельта штамымен ауырғандардың саны өткен аптамен салыстырғанда шамамен 50%-ке өсіп отыр. Ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметінше, ковидпен ауырғандар мен ауруханаға түскендердің дені вакцина алмаған америкалықтар екен. Мәселен, сәуір айынан бері екпе егу қарқыны 85%-ке төмендеген. Ол кезде тәулігіне 3 400 000-ға жуық шамамен доза шығарылса, қазіргі таңда бұл көрсеткіш 520 000-нан аспай отыр. Менің бөлімімде жатқан науқастардың барлығы вакциналанбағандар, және ауруханамызда жатқандардың көбі жансақтау бөлімде жасанды тынсау аппаратына қосылған. Пандемия басталғалы осыншама көп адамның ауруханаға түскенін көрмедім. Халық қазіргі жағдайдың қаншалықты қиын екендігін түсініп жатқан жоқ сияқты. Вакциналау қарқынының бәсеңдеуіне бірнеше фактор әсер етіп отыр. Соның бірі әлеуметтік желілердегі жалған ақпараттың таралуы дейді сарапшылар. Дәлірек айтқанда, Джонсон мен Джонсон вакцинасының Джулиан Бейратмен белгілі неврологиялық синдромның асқынуына алып келуі деген қауесет шын мәнде шындыққа жанаспайды дейді сала мамандары. Айтуларынша, ковид вакцинасының ондай ауруды туғызады деген нақты дәлел жоқ. Президент Байденнің өзі осындай жалған ақпараттар таралып жатқан әлеумет компанияларды сынға алды. Олар адамдардың өліміне себепкер болып жатыр. Вирус әсіресе вакцина алмағандарға жұғып жатыр. Яғни қайғылы жағдайға солар кінәлі. Естеріңізде болса, Ақ үй басшысы шілденің басына дейін 70% америкалықтарды вакциналауды діттеген еді, алайда қазіргі таңда америкалықтардың 48%-тен астамы ғана, немесе 160 миллион ғана толықтай вакциналанған. Сарапшылардың айтуынша, маска тағу мен вакцина алуға деген немқұрайлық індетті жеңуге қиындық тудыруда. Осы уақытқа дейін Ақш халқының 34 миллионы ковид індетін жұқтырып, 600 мыңнан астамы тіпті қайтыс болды. Талғат Алманов, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорктен. Меккеде коронавирусқа қарсы вакцина салдырған мұсылмандар қаржылық рәсімін өтеп жатыр. Исламның 5-ші парызын орындауға биыл 18 бен 65 жас аралығындағы 60 мың адамға рұқсат етілген. Олар Сауд Арабиясының жергілікті азаматтары мен осы елде тұрып жатқан шетелдіктері. Сырттан келуге ел билігі тыйым салған. Карантиндегі қаржылықтың қалай өтеліп жатқаны туралы әріптесім Ернат Мелсұл айтып берсін. Меккеде карантинге байланысты қажылық жасаушылар саны өте аз болғанмен жаңалық көп. Қағба орналасқан әл-харам мешіті күніне 3 рет зарарсыздандырылады. Зәм-зәм суларын роботтар таратып жүр. Сондай-ақ жүріп тұру үшін 3000 электр көлігі бөлінген. Бетперде тағу және арақашықтықты сақтау қатаң талап етіледі. Әр адамның жеке жай намазы болу керек. Аллаға шүкір, өмірімде бірінші рет қажылық парызын өтеп жатырмын. Бағым бесел екен. Бұл жерде қазір бәрі басқаша. Барлық жағынан жақсы ұйымдастырылған. Арафат күнгі амалдарымызды жалғастырамыз. Адамдар топталмас үшін арнайы ұялы қосымшамен бақылау жасалады. Қажет кезде жедел медициналық көмек көрсетуге 20000 ерікті дайын тұр. Билік қатаң қауіпсіздік шараларына қарамастан бірнеше рет заң бұзылғанын айтады. Арнайы рұқсат алмаған адамдар қажылық рәсімін жасауға жіберілмейді. Бүгінге дейін 147 азамат пен тұрғын қасиетті орындарға баруға әрекеттенген. Сауд Арабиясының бюджетіне қажылықтан жыл сайын $12 миллиард құйылатын. Соңғы 2 жылда келушілер саны күрт қысқарды. Бүгін 60 мың адам Арафат тауына барып, тәу етуі тиіс. Ернат Мелісұлы, Хабар 24. Ал Түркияда құрбан айтқа байланысты 9 күндік демалыс жарияланды. Бұл шешім үкіметтің кеңейтілген отырысында қабылданды. 1,5 жылдан бері жарияланған ең ұзақ демалыста халық қайда өткізбек? Оның ел экономикасына әсері қалай болмақ? Анадолдағы әріптесім Меруерт Қанағаттың материалы. Құрбан айт қарсаңында барлық түрік әуежайлары мен автовокзалдарында қарбалас. Өйткені пандемия басталғалы ресми мерекеде алғаш рет қалааралық қатынасқа рұқсат етілді. Халық әдетте бұл күнде алыстағы ағайын мен туған туыстарын аралайды. Сондықтан жергілікті тасымал компаниялары қосымша рейстерді арттырып отыр. Тоғыз күндік демалысты есептеп, айлар бұрын билет алып қамданғандар бар. Жоспарсыз жолға шыққандар да жеткілікті. Біз соңғы сәтте жолға шығуға шешім қабылдадық. Әрине билет табылған жоқ. Көлікті жалдап келдік. Бұл жолғы демалыс қымбатқа түсетін секілді. Демалыс әсіресе түрік кәсіпкерлерін қуантты. Түрік саяхат агенттіктерінің мәлімдеуінше, құрбан айтта 10 миллион кісі саяхат етіп, ел бюджетіне 10 миллиард түрік лирасы кіріс кірмек. Бұл күндерде түрік қонақ үйлерінің дені тола. Құрбан байрамының өзекті. Биыл құрбан айттың шілде айына сәйкес келуі бәріміз үшін жақсы болды. 1,5 жылдан бері пандемия салдарынан азаматтар бірінші рет демалысқа шықты және жаппай екпенің жүруінің аясында қалыпты өмірге орала бастадық. Қызмет саласындағы біздер бұл күнді асыға күттік. Жақын әрі қауіпсіз болғандықтан осы жерге келдім. Әрине, бірінші отандық туризмді жандандыру міндет. Сол үшін алдымен өз елімді жарлықап, түрік курорттық жерлеріне келдім. Былтыр мектепке бармадық, теңізге де. Үш күннен бері шомылып жүрмін. Өмірдің қадірін түсінгендеймін. Қаларалық автожолдар мен көпірлерде көлік қатынасына ақалынбайды. Қоғамдық көліктердің дені тегін тасымалдайды. Дегенмен жылда сауда үйлеріндегі тауарлар құны арзандап, тұрғындарға қолайлы баға ұсынатын. Биыл пандемия салдарынан бұл жеңілдік жоқтың қасы. Ал 10 миллиондық көштің қауіпсіздігін 226 мың полиция және жандармия қызметкері қамтамасыз етеді. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Біріккен араб әмірліктерімен Сауд Арабиясында жасанды жолмен жаудырған жаңбыр соңы су тасқынына ұласты. Қолайсыз ауа райы ғаламдар электр зарядтары арқылы жаңбыр жаудыру үшін аспанға дрондар жібергеннен кейін болған. Әйтпесе біріккен араб әмірліктерінде жазда мүлдем жауын түспейді. Қыс пен көктемде де жаңбыр аз жауған. Арнамызда жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Хабарымызды жалғастырайық. Түркістан облысының тұрғындары мен еріктілері Маңғыстау облысына 1000 тоннаға жуық жем шөпті жөнелтті. Бұған дейін тасымалдаушы өңірге 23 вагон шөп жіберген болатын. Енді тағы да 10 вагон мал азығы жөнелтілді. Алдағы күндері қосымша 40 вагон жем шөп жіберу жоспарланып отыр. Жауапты сала мамандары мал азығын тасымалдау үшін 100 вагон ұсынуға дайын екенін жеткізді. Айта кетейік, құрғақшылық биыл тек Батыс өңірінде ғана емес, Түркістан облысының да бірқатар аудандарын тығырыққа тіреді. Әсіресе Келес, Сарыағаш аудандарын атап өтуге болады. Қазақ елі әрқашанда қандай қиындық болса да, қандай күн туса да басына бірігіп, береке-бірлікпен өмір сүрген халықпыз. Соның міне үлгісі ретінде, нәтижесі ретінде өздеріңіз көріп жатсыздар. Жұмысымыз деген өте жоғары деңгейге жетіп, міне жоғарыдағы естуші мемлекет екеніміз рас екенін дәлелдеп, жоғарыдағы басшы ағаларымыз келіп, міне вагондарымызды тегін екенін растап, өздері қойып беріп, нағыз ел ағалары екенін көрсетіп, дәлелдеп беріп жатыр. Жамбыл облысындағы Бесағаш ауылының тұрғындары ұзындығы 6,5 шақырым бұзылған жолда өздері жөндеп шықты. Өйткені жергілікті әкімдіктен қайыр жоқ дейді олар. Автокөліктері жиі сынап, жол апаты жиілеген соң осылай істеуге мәжбүр болған. Тұрғындармен әріптесім Ардағай Барылы жүздесіп келді. Тараз Бесағаш тас жолына күрделі жөндеу жасалмағанына ширек ғасырға жуық уақыт өтті. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, соңғы кездері шұңқыры көбейген, бұл жолмен жүру мүмкін болмай кеткен. Сол себепті жол көлік оқиғалары жиілей түсті. Жамбыл ауданының әкімдігіне бірнеше рет шағым түсіргенімен, одан еш нәтиже шықпапты. Біздің мәшинелеріміз бұзыла береді постоянно. Жол оқиғалары болады. ДТП, то есть ямадан қашатта. Бесағаш ауылының әкімдігіне бірнеше рет бардық. Жамбыл ауданының әкімдігі де в курсе бұны, оның бәрін біліп отыр. Но бірақ ешқандай көңіл бұрмай, бізге халықтың мұң-мұқтажын тыңдамай, содан кейін халықтың өзі сеуге не қылды, мәжбүр болды осының бәрін. Әкімдіктен көмек болмайтынын түсінген тұрғындар жақын маңнан асфальт тауып, ұзындығы 6,5 шақырым жолдың шұңқырын өздері бітеп шықты. Бұл жұмыстарға жеңіл көліктің 7 тіркемесі толы битум кеткен. Күндер көшет қатынап жүрген жігіттер барлығы, солардың басын жинап, өзіміз жүреміз, осы жолымыздың бәрі быт-шыт болып кетті деп, осының барлығын біз жаңағы не істедік, төседік. Ертең бір өтірік айтпасам, бір түстен кейін шыққан шығармыз енді. Сол түстен кейін шықтық, түнге шейін, уақытын білмейміз, қараңғы батқан кезде, мынау арлан запырап кеден бастап, мына біз Бесағаш ауылына шейін өсіп текстеп шықтық, жөндеп. Қазір мінекей айтпай, қазір бір яма жоқ. Әкімдіктегілер әзірге аталған жол бөлігін күрделі жөндеу жұмыстары жоспарланбағанын айтты. Алдағы жылы су құбыры тартылады. Жол содан кейін барып қана күрделі жөндеуден өтеді дейді олар. Бұл ауданның ЖХ-ға қарайтын жолы. Бұл жолға қазір ЖХ-дан сұрап отырмыз. Олардың беріп отқан ақпараты бойынша шұңқырларды жөндеп, текуші жұмыстар жүріп өтеді, ямышының жұмыстары. Жергілікті атқарушы билік өкілдері Тараз Бесағаш автожолын тамыз айында ағымдағы жөндеуден өткізуге уәде берді. Оған қажетті қаржы да бөлінген. Ардақ Айбарұлы, Анастасия Сүлейманова, Тимур Сейілхан, Руслана Хатилла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Ән әлеміндегі қазақ халқының мәртебесін көтерген рухты ару. Биыл 30-шы рет ұйымдастырылған Славян базары халықаралық байқауда Рухия Байдыкенова гран-при жүлдесін жеңіп алды. Витебск қаласында өткен өнер додасындағы жерлесіміздің жұлдызды сәті жайлы әріптесіміз айтып береді. Тұла бойда шымырлатып, жұртшылықты сүйсіндірген бұл ару Рухия Байдыкенова. 22 жастағы Талдықорғанның тумасы бүгінде Қазақ ұлттық университетінде білім алып жатыр. Таланты жас, 5 октаваны емін еркін меңгерген. Жерлесіміздің өнері Витебск халқын сөзсіз тәнті етті. Рухия, Казахстан, невероятная энергетика, прям вот сносит. Дауысының кеңдігімен орындаушы шеберлігі қазылар алқасын әрине бейжай қалдырмады. Доданың алғашқы кезеңінде Рухия жоғары ұпайға ие болып, өзге әншілерден оза шапты. Добрый вечер, Витебск. Рухия, Казахстан. 10. 10. 10. 10. 9. 10. 10. Итоговое число баллов 69. Рухия. Осылайша әу дегеннен қазақ қызы алтын лира сыйлығы мен гран-при жүлдесін өзгелерден жұлып алды. Беларусь, Италия, Ресей мен Молдованың өнер майталмандарымен бірге алқа құрамында еліміздің әйгілі әншісі Димаш Құдайбергеновтың болғанын айта кеткен жөн. 2015 жылы дәл осы байқауда Димаштың жұлдызы жарқырап жанған еді. Енді міне Рухия Байдыкенова есімді қазақтың тума таланты славян жұртын мойындатты. Бақтоптаева, Хабар 24. Отандасымыз Рухия Байдыкенованың жұлдызын жаққан Славян базары 2021 халықаралық ән байқауының толық нұсқасын бүгін Хабар арнасынан 23:15-те тамашайлай аласыздар. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.